Исенсізбе көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз «Устаз ұлы тұлға ма» деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал Талдықорған қаласының коды 872-82. Олай болса, мен сіздерді бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Устаз Майра Берікқызы және психолог атана Бинур Мұратқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді хабарымызды бастамас бұрын біздің редакторларымыз дайындаған бейне сюжетті көріп алайық, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Оқушы, ұстаз бен ата-ананың қарым-қатынасы қоғамда жиі талқыға түседі. Білім ошақтарындағы кемшіліктердің әсерінен кереғар көзқарастар туындап жатқандығын жасыра алмаймыз. Оқушы мен ұстаз арасында келіспеушілікті дауыс көтеріп, мұғалімнің қол жұмсаған әрекетін бейне жазбалардан жиі байқаймыз. Баланы мәпелеп өсіріп, жеткізіп, енді білім алады дегенде, мектепте мұғалімнің зекіп, қол көтергені ата-ана үшін ауыр, бала үшін күйзеліс. Абай атамыз жырлаған ұстаздық етуден жалықпайтын ұстаздар бүгінгі таңда ұстамсыз болып барады. Осы орайда оқытушылардың біліктілігін арттыру мәселесі туындайды. Олардың тек пәндік дайындығын ғана емес, тәрбие беруші педагог ретінде шеберлігін шыңдауға жеттейді психолог. Психологиялық тұрғыдан әрине әр мұғалім жетік білімді болу керек. Өйткені әр салаға бұл психологияның қатысы бар деп есептейміз. Кез келген зекіп сөйлеген мұғалім, кез келген жаңағыдай қол көтерген мұғалім ол балаға кері әсерін тигізеді. Жаңа баланың психологиясына кері әсерін тигізеді. Одан кейін балада бұл сабаққа деген, сол мұғалімге деген көзқарасы мүлдем өзгереді. Сондықтан бала кімге айтады бұл ішіндегі жан дүниесін, келеді де ата-анасына айтады. Ата-ана сосын кейін осыдан ата-ана мен мұғалім арасында жаңағы келеңсіздік пайда болады. Осы тұрғыдан осы келеңсіздерді болдырмаудың амалдары бар әрине. Оны жаңағы асықпай, байыппен, сабырмен, эмоцияға берілмей шешуге болады. Әр мұғалім сол әр баланың мінез құлқын біле білу керек. Және әр балаға әртүрлі қарым-қатынас жасай білу керек. Сабақ барысында болсын, үзіліс барысында болсын, әр баламен жаңағы өзінің көңіл күйіне байланысты, оның іс-әрекетіне байланысты, білім деңгейіне байланысты баламен дұрыс қарым-қатынаста болу керек. Мұғалім өз кезегінде баланы аман-есен әке-шешесінің қолына тапсырсам деумен шектелсе, оқушының тәрбиесіне немқұрайлы қараумен тең. Ұстаз білім беруші ғана емес, ол тәрбиеші де. Ал тәрбиесіз берілген білімнің адам баласына апат әкелетіні айтпаса да белгілі. Ардақ тағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жалпы мына сюжеттен байқағанымыздай жаңа айтып жатыр, ұстаз ұстамсыз болып барады. Жалпы осы ұстаз ұлы тұлға ма? Осы сұраққа жауап бере кетсеңіз. Бүгінгі бағдарламаға келгеніме қуаныштымын. Өте ауқымды тақырыптардың бірі. Қазіргі заманда орын алған тақырып болғаннан кейін қозғалып отыр деп ойлаймын. Ұстаз ретінде сіздің сұрағыңызға нақты жауап беру үшін мен мына бір сөзден бастағым келіп отыр. Орыстың классик жазушысы Антон Павлович Чехов айтқан екен, егер өз жылы лебізіңмен өзіңді сыйлата білмесең, құрқаталдықтан ештеңе өнбейді деген екен. Олай болатын болса, ұстаз өзінің мамандығына деген сүйіспеншілігін, балаға деген махаббатын қаталдықпен емес, жылы сөзбен білдіру керек. Ұстаз ұлы тұлға. Неге ұлы тұлға емес? Әрине ұлы тұлға. Бірақ кейбір кездерде әрине бес саусақ бірдей емес. Енді ол өкінішті жағдай, ол біздің қоғамда болып отқан. Рахмет, Майра ханым. Сіздің ойыңызша, ұстаз ұлы тұлға ма? Сәлеметсіз бе? Бүгінгі Сырғалы бағдарламасына қонақ болып келіп жатқаныма. Сыралға. Қонақ болып келіп жатқаныма алғысым шексіз. Әрине ұстаздар ұлы тұлға. Ұстаздар қазіргі заманға, қазіргі біздің балаларымыздың болашағына өте керекті маман. Ұстаздар ұлы тұлға. Оған жаңағындай ұлы тұлға дегенге келісемін. 100% ұстаздар ұлы тұлға. Майра ханым, жалпы айтыңызшы, мұғалім мен ата-ананың және оқушының арасындағы дәл бүгінгі жағдайды ұстаз ретінде қалай бағалар едіңіз? Менің айтайын дегенім, жалпы жанұяны бес типке бөлуге болады.
ол психологияда да көрсетілген, педагогикада айтылады. Жалпы сынып жетекшісінің міндеті мен мақсаты қандай? Неліктен үкімет бізге мына сынып жетекшілікке, дәптер тексеруге қазіргі таңда сіздер білесіздер, жалақы біршама өсті. Және алдағы 4 жылдың ішінде ол тағы да екесе өседі деп жоспарланып отыр. Олай болатын болса, педагогтың қызметі қандай? Сынып жетекшінің қызметі қандай? Жалпы бұндай мәселелер неге орын алады? Мен жаңа жоғарда айтып өттім, бес саусақ бірдей емес деп. Қазіргі таңда педагогикаға адасып келіп жатқан мамандар көп. Сол мамандардың арқасында осындай келеңсіз жағдайлар орын алып жатады. Оны біз жоққа шығара алмаймыз, бар деп айтуымыз керек. Егер ол дүние жоқ болса, біз қазір осылай сіздермен бас қосып отырмас едік. Рахмет, Майра ханым, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Үзіліп кеткен сияқты. Жалпы, Майра ханым, кеңінен жаңағы сұрақты ашып өтейікші. Жалпы, ата-ана, оқушы деп жатырмыз, я, мұғалім, жаңағы әртүрлі жағдайлар көріп жүрміз, естіп жүрміз, я. Осылардың жаңағы қазіргі кездегі ара қатынасы деп айтамыз ғой. Осыны айтма. Қазіргі таңда жалпы алып қарасақ, отан отбасынан басталады деп айтамыз. Отбасында көрген білгенін бала мектепке көрсетеді. Өзінің құрбы құрдастарына көрсетеді. Абай атамыз айтпақшы, адамның үш үйретушісі бар дейді. Ол біріншіден ата-анасы, екінші ұстазы, үшінші құрбысы, құрдасы. Қайсын жақсы көрсе, ол содан үлгінеге алады дейді. Сондықтан мектепке келіп, көңілі тоймаған ата-ана мектептің администрациясына кіріп, мұғалімді ауыстыруын талап етіп, сондай даудамай шығарып жатады. Негізі істің мән-жайын шешіп алу керек. Кейбір біздің балалар, қазіргі таңда балалардың психологиясы, сіз өзіңіз психолог мамансыз, Бинар, түсінетін шығарсыз. Мұғалімнен жеткілікті түрде сүйіспеншілік ала алмаған бала, мұғалімге қайтсем де жаңағы мұғалімді өкпелетем, жылатамын, осы мұғалімге көрсетемін деген бір іштей бір сезімде жүреді. Не себепті ол бала олай? Ол сезімді ашу үшін жалпы мұғалім ол баламен жеке жұмыс жасау керек. Яғни мектептің психологымен қоса мұғаліммен бірге мұғалім мен баланың арасындағы қарым-қатынасты реттеу керек. Ол үшін бізде тренингтер бар, семинарлар бар, өздеріңіз білесіздер, құпия тесттер бар. Ата-ананы шақырып жұмыс жасау керек. Мен бір қысқаша бір жаңағы анализ жұмысын жасадым. Сол жерде зерттеу жұмысын анализдедім. Ол жерде мен жалпы мұғалімдерге, сіздің педагогикалық өміріңізде осындай келеңсіз жағдай болды ма? Сіздің үстіңізден ата-ана, сіз кінәлі болыңыз, болмаңыз, арызданып келген уақыты болды ма дедім. Сол зерттеуімнің нәтижесіне зер салсақ, көп мұғалімдер өзінің мамандығын сүйіп таңдаған көп жылдық еңбек өтілі бар мұғалімдерде, ондай, орысша айтқанда казусный жағдай ондай болмаған. Мына біздің жаңа келіп жатқан педагог мамандардың басынан өтетін жағдай екен. Сонда қазіргі әртүрлі кикілжіңдердің кесірі ата-ананың жаңағы дұрыс түсінбеуінен пайда болып отыр ма? Жоқ әлде тек ата-ананы емес, мұғалім жақтан да, оқушы тарапынан да, ата-ана жағынан ба? Сіздің ойыңыз қандай, Бинұр ханым? Қазіргі таңда көпке топырақ шашпай қояйық, мұғалім оқып келген мұғалім бар, және қазіргі заманда маған ғой, оқып келген және оқымай сатып алған мұғалімдер бар, қазіргі таңда ондай жағдайлар өте көп. Білімді мұғалімдер бар, және енді оқушымен жұмыс жасай алатын мұғалімдер бар, және оқушымен дұрыс тіл табыса алмайтын мұғалімдер бар. Сонда оқушымен дұрыс тіл табыса алмайтын мұғалімдер білімсіз болып тұр ма? Жоқ, сіз дұрыс түсінбедіңіз. Оқушымен алдына келген мұғалім, оқушысын, ол психолог қой, ол бір жағынан мұғалім, ол бір жағынан психолог. Алдына келген оқушысын, ол оқушының тілін табу үшін
әртүрлі қазіргі жағдайда бар ғой, әртүрлі тренинг бар жаңа сіз айтпақшы, әртүрлі тесттер бар, құпия тесттер бар. Солай жұмыс жасаса, оқушы мен мұғалім тіл табысып кетеді. Тіл табыспайтын бала да жоқ, мұғалім де жоқ. Жаңағында әртүрлі тесттер тапсыру арқылы, тренингтер, құпия тест, сабақтың артынан баламен сырласу деген сияқты. Солай. Сонда бұл жаңағы тренингтерді әртүрлі баланың көңілін ала үшін жасалатын жаңағы әртүрлі басқа сабақтар дейміз, е? Кез келген мұғалім бұны қолдана бермей ме сонда? Қазіргі заман талабына сай, жалпы мұғалімге талап өте күшті. Сіздер оны мына жалпы мұғалімдердің мәртебесі туралы заң қабылданғаннан білесіздер, куәгерсіздер. Және де өзіміздің отбасымызда өздеріңіздің де туыстарыңыз, мұғалім, ұстаздар бар шығар. Енді жалпы ұстазға қойылған талап өте зор. Біз неге ұстаздық мамандықты оқыған кезде біз педагогиканы бөлек, психологияны бөлек оқимыз? Неліктен? Себебі ол педагог, психолог баламен тіл табыса білу керек. Ол ана қауыз, гүл сияқты өзінің проблемасына өзі тұншыққан бала өзі жүреді ғой. Соны ашу үшін міндетті түрде адам мен адам сөйлескенше дейді. Жылы сөйлесіп, сол баланың қандай да бір проблемасы бар екенін түсініп, ашып, одан кейін тіке сұрақ қою керек. Сенің неліктен осындай маған мінез көрсетіп жүрсің? Неліктен менің қай жерім саған ұнамады? Шын достық пейілмен сөйлесу керек. Сонда бала әрине тартылады. Егер ол отбасынан жылулық көрмеген бала болса, ол сенің сол титтей бір жылулығыңа көңілі ауып, сені анасынан да жақсы көріп кетуі де мүмкін. Сондықтан енді ұстазың ол сенің екінші анаң дейді. Ол әр ұстаздың қолынан келе беретін қасиет емес, қабілет емес. Ол қабілет, ол дарындылық. Айтады ғой, нағыз баланың жан дүниесін түсіне білген ұстаз, ол кемел ұстаз деп. Сол кемел ұстазға, ұстаздыққа жету жолында біздің педагогтар қазір жұмыс жасап жатыр. Оны жоққа шығаруға болмайды. Рахмет, Майра ханым. Бинур ханым, енді айтыңызшы, жалпы сонда қазіргі ұстаздардың жаңа Майра ханым айтып отырғандай жаңа қабілеттері сондайлары жоқ па сонда? Сіздің ойыңызша қалай? Жоқ, сіздер менің айтқан дұрыс түсінбеңіздер. Мен қабілеті жоқ деген жоқ. Мен өзімде мұғаліммін, өзімде ата-анамын. Бірақ бізде сондай, осы заманда сондай мұғалімдер табылып жатыр ғой. Табылып жатыр. Табылып жатыр. Мен көпке топырақ шашпай қояйын. Бірақ біздің заманымызда ондай мұғалімдер бар. Ал енді айтыңызшы, жалпы ата-ана мен мұғалім арасындағы керегар көзқарас туындамау үшін, иә, отбасындағы тәрбиеде қандай кемшіліктер орын алып жатыр? Мүмкін ата-ана жаңағыдай дұрыс тәрбие бермейді, не жетіспейді жалпы осындай жаңағы келеңсіз оқиғаларға? Ондай келеңсіз оқиғаларға. Бұл жерде ата-ана мен бала және мұғалім үшеуі тығыз байланыста болу керек. Менің баламның түсінбей жүрген нәрсесін мұғалім, ол үйден қарағанда бала мұғаліммен көп жұмыс жасайды. Ата-анадан қарағанда көп уақыт баланың мектепте өтеді ғой, түске дейін, түстен кейін. Мұғаліммен баланың арасында қарым-қатынас жерде жақсы болса, содан кейін мұғалім мен ата-ананың арасында қарым-қатынас жақсы болған жағдайда бұндай жаңағыдай мәселе туындамайды деп ойлаймын. Үйде жаңағы ата-ана балаға қандай тәрбие беру керек сонда? Егер оның мұғаліммен жаңағы арақатынасы жақсы болу үшін. Мүмкін қазіргі таңда біз жаңағыдай дұрыс тәрбие бере алмай жатқан шығармыз. Үйде ата-ана енді баласына жақсы тәрбие беруге тырысады ғой. Кім өзінің баласын жаман тәрбиелегісі келеді? Қазіргі заманда ондай ата-ана жоқ деп ойлаймын. Себебі үйде алған тәрбиесін бала үйде қандай тәрбие алсаң, ол үйдегі тәрбиені мектепте де көрсетіледі. Сол жағдайда ата-ана үйде баласына жақсы тәрбие берген жағдайда ондай мектепте болмайды деп ойлаймын. Майра ханым, сіздің ойыңызша қалай? Жалпы жаңағы ата-ана мен мұғалімнің арасында, не болмаса жаңағы ата-ана мен баланың арасында қандай мысалы осындай кикілжің туындамау үшін не істелу керек, қандай тәрбие беруіміз керек? Жалпы мұғалімнің мектептегі ұжымның, сол мұғалімнің ең басты мақсаты ол білім беру. Тәрбиесіз берілген білім тұл дейді.
ол біліммен қоса қатар тәрбие береді. Кегізде біз мұғалімнің балаға деген жанашырлығын түсінбей жатамыз. Сонда ата-аналар оны керісінше қабылдаймыз, жүгіріп барамыз, ол бала өсет, мектеп бітіреді. 30-ға келеді. Кезінде біздің ата-бабаларымыз 30-ға келген жігітті орда бұзар деп, қамал бұзар деп айтқан. Ал біз қазір, әсіресе мына жас отбасылар, 30-ға келген баласына ой сен әлі жассың деді. Сондықтан ол барлық отбасынан. Мысалға, мен де өзім ата-анамын, балам 3-ші сыныпта оқиды. Менің баламның қандай тәрбие бересіз? Сынып жетекшісіне деген құрметім зор. Мен ол кісіні өзге ата-ананың алдында үнемі жоғары ұстаймын. Субординацияны сақтаймын. Мен әріптеспін ол кісімен, бірақ дегенмен де мүмкін сізде сондай бір әріптес болғаннан кейін осындай бір жаңағы жақсы қарым-қатынас шығар. Жоқ. Мен мұғалім болмасам да, мен атана мұғалім болмай басқа салада жұмыс жасасам да, менің ұстаздарға деген көзқарасым тура осы қалпында болар еді. Себебі мен ұстазды, жалпы ұстаздық жолды өте дара жол деп есептеймін. Себебі ұстаз ол өзінің интеллектісін дамытып, күнде ізденіп жүрген кезде ғана ол ұстаз болады. Дамытуын тоқтатқан ұстаз ол ұстаз емес. Дұрыс айтып отырсыз ғой. Күнде ізденіс үстінде болады. Майра ханым, дұрыс айтып отырсыз ғой. Ал жалпы сондай жағдай болып қалды дейік. Сіздің де ұлыңыз бар, иә, мысалы. Сіз сонда қандай әрекетке барасыз? Алдымен жалпы балалы үйде ұрлық жатпайды. Менің балам айтса, менің балам расын айтады деп, сенің маңдайыңа кірген тікен менің жаңағы аяғыңа кірген маңдайыма кірсін деп атана баланы ерекше бір әлпештейді. Ол өскенде түрлі жаңағы бұзақылыққа барып жатқан кезде өмірі бір арнаға тоғыспай, сондай бір өмірде өз орын табалмай жүрген кезде сол мұғалімге қарсы шыққан атана өзінің бұрындары қатестеген түсініп қайта келіп жатып кешірім сұрап жатқан кезде болады. Рахмет, Майра ханым, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба. Мен бүгінгі тақырыпқа орай өзімнің ой пікірімді білдірейін деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Бастауыш сыныпта оқитын балам бар. Мысалы, мен ұстаздар тарапынан балама дөрекке сөйлеп қол жұмсағандарын қаламаймын. Бұл ең біріншіден менің ата-ана ретіндегі ой пікірім. Егер де ол кісі, мысалы, педагог ретінде, педагог болғаннан кейін, ұстаз болғаннан кейін, әрине ол кісі психолог та болу қажет деп ойлаймын. Егер де, мысалы, баламен тіл табыса алмаса, онда ол ұстаздың өз кінәсі деп есептеймін. Көрермен, рахмет хабарласқаныңызға. Сұрағыңыз бар ма? Бізде бүгін ата-ана келіп отыр, ұстаз келіп отыр. Жоқ, мен өзімнің осы пікірімді білдірейін деп едім. Рахмет хабарласқаныңызға. Ардақтағайын, бүгінгі біздің тақырымымыз ұстаз ұлы тұлға ма деп аталады. Хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал Талдықорған қаласының кодын еске сала кетейік. 8-72-82. Көрерменіміз хабарласып жатыр ғой. Енді Бинұр ханым, сізден сұрайыншы. Жалпы қандай жағдай болмасын, жаңа Майра ханым айтып жатыр, иә, жаңа баламды қорғаймын, иә, болса ол өзі ұстаз болып жатса да. Сіз қандай әрекетке барасыз? Егер сондай жағдай болған жағдайда мен дұрыс айтып жатыр, келісемін. Балалы үйде ұрлық жатпайды. Бала ешқашан да өтірік айтпайды. Мен бірінші баламмен сөйлесетін едім ондай жағдай болған жағдайда. Анығын білем, сосын мұғаліммен сөйлесем, баладан тыс, баланың көзінше емес, баладан тыс. Сұрайым себебін, егер баланың кінәсі болған жағдайда, мен өз баламды жазалаймын. Ал егер де мұғалімнің кінәсі болған жағдайда? Ал егер де мұғалімнің кінәсі болған жағдайда, мен ол мұғаліммен сөйлесемін. Неге олай? Егер де мұғалім ондай жағдайға барып жатқан жағдайда, баланызды мектептен алып кетесіз бе? Жоқ, алып кетпеймін. Мен сол конфликті шешуге тырысамын. Мен сол ситуациядан шығуға тырысамын. Мен ол біріншіден ертең сондай жағдай болған кезде менің балам мектепке келуге вообще қорқатын болады. Сол үшін мен мұғаліммен жақсы қарым-қатынаста боламын, мұғаліммен сөйлесіп аламын. Ол не үшін олай, неғып олай?
Содан кейін ары қарай мәселені шешуге тырысамын. Жалпы қазіргі мұғалімдердің жаңағы ұстаздарға көңіліңіз тола ма? Қазіргі ұстаздарға әрине көңілім толады. Мен осы кезде айта кетейін, өзімнің қызым ұстазына алғыс айта кетейін. Жанна Ермек қызына ең алғаш қалам ұстатқан қолына, өте білімді мұғалім, қызыма ең алғаш қалам ұстатып, бәрі үйреткен. Алғысым шексіз. Енді жаңағыдай сюжетімізде де айтылды, иә, әртүрлі мұғалімдер. Жаңа өзіңіз де айтып кеттіңіз, әртүрлі мұғалімдер бар деп. Жалпы осы тұрғыда не айтар едіңіз? Осы тұрғыда, иә, дұрыс айтасыз, әртүрлі мұғалімдер бар. Егер де Құдай сақтасын, егер де осындай жағдай болған кезде мен осы мәселені шешуге тырысам. Бірінші баламен, екінші мұғаліммен. Осы жағдайдан шығамын. Жақсы. Қымбатты көрермен, бізде дәл қазір жарнама. Жарнамадан кейін біз хабарымызды жалғастырамыз. Біздің экраннан алыстамаңыздар. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таң қалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөп пен минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады және жасартады. Иммундық жүйе мен зат айналымын реттейді. Көңіл күй мен күш қуатты арттырады. Инфаркт пен инсульттің қаупін төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын жүздеген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Қымбатты көрермен, бұл сыралғы хабары біздің бүгінгі тақырымыз ұстаз ұлы тұлға ма деп аталады, хабарласыңыздар. Осы орайда бізге келіп түскен қоңырау бар екен. Сәлеметсіз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Бүгінгі тақырып бойынша өзімнің пікірімді білдірейін деп едім. Жақсы тыңдап отырмыз. Мен қазіргі таңда мұғалімдердің осы ұстаздардың жұмысына көңілім толмайтын өте. Не себепті? Олар қазір байқап жүрміз. Олардың өздерінің білімдері толық емес, өздері білмеген нәрсені оқушыларға жеткізе алмайды. Одан кейін мысалы мектепте толыққанды сабақ бойынша түсіндірмейді, үйге барып қосымша көп тапсырма береді. Үйге барғаннан кейін ата-аналардың миы ашып отырады. Олар онсыз да сол саланың маманы болмағандықтан оларға, балаларға мысалы толық ақпарат бере алмайды. Бала дұрыс білім алмай жатыр дейсіз ба сонда? Дәл солай. Ұстаздар дұрыс білім бере алмайды қазіргі таңда. Ал тәрбиеге қатысты не айтар едіңіз? Сіз өз балаңызға қандай тәрбие бересіз үйге? Мен енді жалпы мектепте мұғалімдерге қарсы шықпа, айтқан тілін ал деп айтып отырамын. Алайда менің мысалы баламның оқытушысының сабақ бергені маған ұнамайды. Балам түсінбей келеді. Мүмкін сізге мектебін ауыстыру керек па? Ол мектепке байланысты емес деп ойлаймын. Ол мұғалімге байланысты. Сіз өзіңіз... Жақсы ұстаз, өзі бәрін біліп тұрған ұстаз, ол оқушыға да қондыра алады. Сіз ол ұстазбен сөйлестіңіз бе? Өзіңіздің осы пікіріңізді айтып көрдіңіз бе? Айттым, оған айттым. Мен мысалға баламды жеке алып қап, қосымша сабақ ретінде өткізіңізші, мен сізге ақысын төлейін дедім. Олай да көрдік, дегенмен де ешқандай пайда болған жоқ. Одан кейін әлі сол мектепте жүрме балаңыз? Әлі сол мектепте. Оған дейін біз тағы бір екі мектепті ауыстырған болатынбыз. Дәл сондай жағдай. Еш нәтиже жоқ, сондықтан... Не істеріңізді білмей отырсыз ғой, көрермен сонда, иә? Дәл солай. Рахмет хабарласқаныңызға.
Майра ханым, менді көрерменіміз хабарласып өз ой пікірін білдіріп жатыр, я? Ешқандай жаңағы үш мектеп ауыстырған, я? Ешқандай пайда болмады деп отыр. Бұл не себепті деп ойлайсыз? Бірінші, атана өз позициясын, көзқарасын өзгерту керек. Себебі ол іште жатқан бір қорқыныш болуы мүмкін. Ол бір мектепті ауыстырды, екінші мектепке барды, ол қорқыныш бар. Солай болып қала ма деп. Сол, енді сол ойы жүзеге асып жатыр. Неліктен? Бізде айтады ғой, мысалы, мұғалім өзінің білмеген балаға берген уақытта күтілетін нәтижені де білмейді. Сондықтан орын алып жатады. Біліксіз, біліктілігі төмен ұстаздар бар. Не үшін ұстаздарға біз қазір біліктілікті артыру курсын Майра ханым, сөзіңіз аузыңызда ұстаздың біліктілігі туралы әлі ораламыз. Қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап алсақ, сәлематсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Алло. Сәлематсыз ба? Кеш жарық. Тыңдап отырмыз, көрермен, сәлематсыз ба? Мен ана Майра ханым мен жаңағы Бибінұр ханым беді, мына кешіріңіз атын. Бибінұр ханым. Иә, жаңағы мен бұл кісілердің жаңағы несіне келіспеймін. Неге десеңіз, бұл кісілер мұғалім болып істемеген. Мен өзім 29 жыл мұғалім болып істедім. Әр баланың өзінің психологиясы бар. Көрермен. Жаңа менің алдымда, кешіріңіздер, менің алдымда жаңа бір келіншек звон етіп айтады да, мұғалім ешқашан кінәлі емес. Ол бірінші тәрбие үйден басталады да, мұғалімді сыйлап өт деп айтылады. Түсіндіңіз бе? Сонда жаңа Майра ханым айтады, бұл сіздер жаңағы, мен өзім жесір еркекпін, енді бар ғой, мен жаңағы 29 жыл істедім дедім ғой, мен алдымда талай бала өтті, а бірақ ешқашан ата-ана маған жаңағы жалынып келіп, жаңағы сіздікі дұрыс емес деп айтты. Сенікі дұрыс болды, мұғалімді тыңда деп, бізді тәрбиеміз сондай болған, соны үйрету керек. Келісесіздер ме маған? Көрермен, демек кінә ата-анадан болып тұр ма? Жоқ, ата-ана мен жаңағы ата-ана бірінші үйден үйретіп жіберу керек. Жаңағы мұғалімді тыңда, мұғалім сені жаманшылыққа итермелемейді, ол сені жақсылыққа ғана итермелейді деп жаңағы сондай қағиданы үйретеді. Сіздер соны тыңдаңыздар. Әйтпесе, қипетсе мұғалім дейді. Көшеді сыпыратын кім? Мұғалім. Ақша жинайтын кім? Мұғалім. Баяғы бар ғой, оны кенгелетті киім киімісін. Байқұс мұғалім қаяққа барады? Жаңағы мұғалімнен басқа өзі не концерт қоятын кім? Баяғы мұғалім соның барлығы. Сіздер ойласаңыздаршы, кішкене түсінсеңіздерші, адам баласыздар ғой, бәріміз де мұғалімнен өттік. Ана президенттің өзі де барлығы мұғалімнен өтті. Сол мұғалімді сыйлап өтіңіздер, жаман жақсы болсын. Бар арасында ол жаңағы немқұрайлы мұғалімдер бар. Енді олар үшін бүкіл жаңа мұғалімдерге сіздер нені жала жаппаңыздаршы, өтініш бар ғой. Сіздер біріншіден ата-анасыздар, одан кейін мен екіншіден айтып отырған, мен жесір еркекпін бар ғой, бала шағамды асырып отырған, мен ананың орнында ана болып отырмын, содан кейін мен түсінемін деші. Көрермен, көрермен, рахмет хабарласып отырғаныңызға, бірақ біздің студиямызда отырған екі қонағымыз да ұстаз. Өнді келісіп отырмын, ол кісілердің жаңағы ұстаздық тәжірімі аздау ғой деймін сол мағынада. Рахмет, көрермен. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Есіміңіз кім? Ақбелен қаласынан. Есіміңіз? Рахмет, жақсы, оның кенді сіздердің ешірларыңыз бұзымай қояйын, менің номерім бар. Рахмет хабарласқаныңызға, көрермен. Қымбатты көрермен, хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Бүгінгі біздің тақырымыз ұстаз ұлы тұлға ма деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57. Енді Майра ханым, жаңағы ұстаздың біліктілігіне келсек. Жалпы енді алдыңғы көрерменіміз басқалай пікір айтып жатыр. Енді мына кісіміз ұстаз еттім деді, 29 жыл. Жаңағы жалпы келісесіздер ме осы кісінің ойымен? Қипетсе мұғалімді жаңағыдай жамандаймыз деп жатыр. Бұл кісі енді бір жақты көзқарасын білдіріп отыр ғой. Неге ұстаз емес? Мен ұстазбын, педагог экспертпін. 10 жылдық педагогикалық еңбек өтілім бар. Өзімнің басымнан бұндай жағдай болмаған еді. Бірақ бүгінгі тақырып соншалықты қызықты болды. Сондықтан мен өз ойымды білдіруге келіп отырмын. Жалпы айтады ғой, ұстаз емес, шәкірті үшін күймесе. Шәкірт шәкірт емес, ұстазын шын сүймесе дейді. Сонда шәкірттің бойына ол сүйіспеншілікті ұялататын кім? Ата-ана.
Атана егер ұстазға о бастан қарсы болатын болса, оның жалпы педагогикалық әдеп деген бір. Педагогикалық әдебіне, этикасына қарсы келетін болса, бір нәрсесін байқап қойған болса, онда ол атананың ұстазға деген көзқарасы өзгереді. Сол көзқарасы өзгергеннен кейін ол тамшы, тамып-тамып, тасты, тесті деген оғым бар ғой. Сол сияқты ол үйіліп келеді дағы, сол мына ұстазға деген жек көрініштік агрессияны алып келеді. Содан кейін бала мен ұстаз арасында қарым-қатынас бұзылады. Болды. Ол... Рахмет, Майра ханым. Жалпы енді, бүгін енді бір ашығын айтайықшы. Жалпы көрермендерімізде жаңа хабарласып айтып жатыр, я. Жалпы осы мұғалімнің, жалпы ұстаздың мәртебесі төмендеп кеткені жаңағы осы әртүрлі қоғамдық жұмыстарға алады, я, мұғалімдер жаңа аула сыпырады деп жатыр, я. Көшені тазалайды. Әртүрлі бір осындай қоғамдық жұмыстарға жегіп қойған жоқпыз ба? Осының кесірінен емес пе? Ол заман біткелік қай уақыт болды? Қазір барлығының көз ашық. Маған қазір сен мұғалім мына есігімнің алдын сыпыр десе мен өлсем де сыпырмас едім. Мен мұғаліммін. Мен мектепте мұғаліммін. Менің жеке тұлға ретінде, мұғалім ретінде ол мен тәрбие ілім беретін адаммын. Мен 10 жылдық педагогикалық еңбек өтілімде мен жеке басымды алатын болсақ, мен қолыма сыпыртқыны алып, көше аралап жұмыс істемедім. Бірақ студенттік кезде бір болады, отан алдында бір қарыз, бір табиғатқа деген сүйіспеншілік. Сондай уақытта әрине мен оқушымен барып, өзімнің жаңағы берілген учаскімді тазалау, мен ода тұрған іштеңге ол тәрбие, еңбекпен келген тәрбие. Ал бірақ мұғалімнің бір жаңағы абыройына нұқсан келетін дүниелерді істеген емеспін. Мен ашығын айтам, мен бұл жұмыстарыңызды істемеймін. Жаңағы айтылған көрерменмен мен 100% келісемін. Себебі қазіргі таңда ол кісінің айтып отырғаны дұрыс. Атана үйден баласына дұрыс тәрбие беріп, жаңағындай мектепке шығарып салған уақытында балам мектепте тыныш жүріп, сабағын оқып, тыныш қайта ғой деген күнделікті баланың санасына құя берген жағдайда бұндай мұғалім мен оқушының арасында конфликт болмайды деп ойлаймын. Түсінікті. Рахмет сіздерге. Дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Саламатсыз. Жаза қызым. Саламатсыз ба? Майра Берік қызы. Мына психология пәнін қазақша аударып жан жұмыр. Балана лидерство көрсетесіз ба, соны озбырлық деп аударып. Сен балалар озбыр болмады не істейді? Рахмет көрермен, байланысымыз бірден үзіліп кеткен сияқты. Баланың озбырлығы, жалпы бала психологиясы жайлы біз сонау жоғары оқу орнын оқыған кезде, мұғалімдік мамандыққа түскен кезде, Жүсіпбек Аймауытовтың еңбектерімен, Макаренко, Сухомлинскийдің еңбектерімен танысқан болатынбыз. Жалпы баланың психологиясына тоқталатын болсақ, мені психолог маман отыр, олар өте әлсіз. Сен балаңа күнде атана ретінде сен мектепте не істедің, апайың саған қалай сөйледі, не деп айтты, апайыңның ана балаға қандай көзқарас, саған қандай көзқарас. Сонда бала ол күнделікті мектептегі болған мұғаліммен болған жаңағы дискуссия түсіп отырады ғой, соның барлығын атанаға жеткізіп отырады. Сонда бала, баланы біз үйрететін атананың өзі. Керісінше, мұғалімің жақсы адам, мұғалім білікті маман, мұғалімің осындай-осындай дәрежесі бар. Бүгін не үйрендіңдер деген сияқты сұрақтың өзін дұрыс қоймаймыз ғой. Сен бүгін сабақтан не үйрендің? Бізде педагогикада бар. Не үйрендің? Мен үшін тың дерек, білемін, бұрыннан білетін материал, мен үшін тың дерек деп, біз ол педагогиканың әдіс тәсілі деген ол шексіз. Жалпы баланың мына мектептің ең басты міндеті тәрбие беру болатын болса, мұғалімнің ең басты проблемасы балаға тағылымды тәрбие беру. Майра ханым, дұрыс айтып отырсыз ғой қазір. Сонда мұғалімнің мәртебесі неге түсіп кетті сонда қазіргі кезде? Қазіргі кезде мұғалімнің мәртебесі түсіп кетті деп мен айта алмаймын. Себебі өз жеке басымнан жаңағы көрермен айтып отыр ғой, осылай деп өзінің тәжірибесімен бөлісіп отыр, я, бір жақты көзқарас білдіріп отыр. Қазіргі кезде егер өз біліміне сенімді маман болатын болса, оның әрдайым жүзі ашық болады.
мәртебесі бейік болады. Мен енді мұғалімнің мәртебесі түсіп кетті деп айта алмаймын. Керісінше үкімет тарапынан біздің білім және ғылым министрі түрлі шаралар қолданып жатыр. Заң жүзінде де, практика жүзінде де біз қазір заңмен де қорғалғанбыз біз мұғалімдер. Сондықтан керісінше мұғалімнің түр тұлғасын бейік дәрежеге көтеруіміз үшін біз сол талапқа сай болу үшін жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші бәріміз сол мына жақсы абзал азаматты тәрбиелеу жолында жұмыс жасап жатырмыз. Қазақта айтады ғой, бір тал ағаш ексең еңбегіңнің жанғаны деп. Егер абзал адам тәрбиелесең, ол сенің бағың, басыңа бақтың қонғаны деп. Рахмет, Майра ханым. Жаңа айтып жатыр, иә, Майра ханым, үйде ата-ана жаңағыдай сұрақтар қоймау керек. Иә, сұрақта келісемін. Қазіргі таңда заң бәрімізге ортақ. Мұғалімнің дәрежесі оқушының дәрежесінен әлде қайда биік тұрады. Мектептен бала келген кезде ата-анасы маңдайынан сүйіп, балам мектептің жағдайын сол мектепке қалдырып, кішкене баласына көңіл бөліп, содан кейін барып, балам мектептен не істедіңдер, апайың қайтты, не сөйледі, кімге ұрысты, сондай жағдай емес. Тек қана сабақ мәселесі жайында сұраған жағдайда баладан, онда баланың санасы уланбайды. Баланың санасы қандай кезде уланады? Ата-ана үйге кіріп келген баласынан мектептен не істедіңдер? Сонда ата-аналар қазір жаңағыдай. Көп жағдайда басым ата-аналар баласын берген уақытта олардың санасында тұрады. Балам не істеді? Бүгін балама кім қайтты? Балам жолда қалай жүрді? Апайы не деп айтты? Қалай сабақ сұрады деген ата-аналарда көп мұғалімнің мәртебесі емес, баланың жағдайын ойлап тұр ғой бұл жерде, иә? Иә, бірақ бұл жерде басымырақ болу керек. Мұғалім ол арқашанда биік тұру керек қой, қанша сатты баладан. Біздің ата-аналардың кінәсі бұл жерде баласы мектептен келген жағдайда тек қана мектептегі болған жағдайды емес, сабақ барысында. Ал бала мұғалімге жаңағы апайым солай жасады, бүгін апайым бүйтті, апайым телефон құрылғысымен қолданып отырды, не болмаса апайым ана балаға ұрысты деген жағдайды сұрамау үшін, осыны сұрағаннан кейін ол баланың санасы уланады. Бала содан кейін ойлайды, менікі дұрыс, мұғалімдікі дұрыс емес. Содан кейін уже баланың санасы уланып, мұғалімге қарсы шығады. Осыдан пайда болады деп ойлаймын. Демек ата-ана кінәлі болып тұр ма бұл жерде? Ата-ана егер баласына дұрыс бағыт берсе, бұндай мәселе болмайды. Сонда мұғалімнің де әртүрлісі бар, ата-ананың да әртүрлісі бар дегіңіз келіп отыр ғой? Бес саусақ бірдей емес қой. Бес саусақ бірдей емес, әр ата-ана әртүрлі. Баласына тек қана дұрыс бағыт берсе, бұндай мәселе болмайды. Рахмет, Бинұр ханым. Қымбатты көрермен, дәл қазір біз тағы бір сюжет көріп алайық, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Балаға берілген бірінші тәрбие ата-анасын, туысын, жолдасын сыйлауға үйретуден басталады, дейді Ыбырай Алтынсарин. Бүгінде ұрпақ тәрбиесінде ата-анадан кейінгі екінші тәрбиеші ұстаздардың қоғамдағы беделі жиі талқыланып жүр. Оған себеп әлеуметтік желілерде жарияланып жүрген түрлі бейне жазбалар. Мұны көрген ата-аналар бар қателік білім ошақтары мен ұстаздардан деп біледі. Осындай келеңсіз жағдайлардан кейін мұғалім мен ата-ана арасындағы кереғар көзқарастардың пайда болуы заңдылық. Алайда мұны тек ұстаздардан іздеген дұрыс па? Мүмкін баланың материалдық жағдайын ғана қамтамасыз етіп, тәрбие жауапкершілігін педагог мамандарға артып қойған ата-ана кінәлі болар. Қызым үйде қылығы түзді деген халық даналығын әке-шеше әлде қашан ұмытқан тәрізді. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деген екен Хәкім абай. Десек те, ұстаз да ет пен сүйектен жаратылғанын ескерсек, сонда тәртіпке бағынудан бас тартатын оқушыларға қандай тәсіл қолдану керек? Ата-ана баласының мектептегі өмірмен де таныс болғаны жөн секілді. Осы мәселені алға тарта отырып, оқытушылардың ұйымдастырған ата-аналар жиналысы да ескерусіз қалып жатқаны жасырын емес. Бала өміріне әке-шешенің де бейжай қарамауы маңызды. Керісінше, оқушының қарым қабілетін мұғаліммен бірлесе дамытқаны дұрыс шығар. Ардақ ағайым, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жалпы енді айтыңыздаршы, бұрындары ата-анасы баласын мектепке апарғанда жаңағы сүйегі менікі, еті сенікі деп айтып жатады, иә? Ал қазір мүлде ол
ой өзгеріп кеткен сияқты? Мен осы сұрақ төңірегінде көп ойландым. Сонан кейін үлкен кісілерден, енді алдыңғы толқын ағалар дейміз, өмір көп көрген, тәжірибесі мол деп, енді көп оқығаннан емес, көп өмір сүрген адамнан сұра дейді ғой. Сонда ол кісілер айтты, адамның пейілі тарылған дейді. Неліктен сіздердің замандарыңызда мен осы дәл осы сұрақты өзімнің анама қоямын. Сонда анам айтады, адамның пейілі тарылған дейді. Адам қазір ештемеден қорықпайды дейді. Заманның қарыштап дамығаны соншалықты. Алладан қорқамыз дейді, ол енді бөлек тақыр, бірақ қорықпайды, ешкімнен қорықпайды дейді. Бассыздық, жүгенсіздік дейді. Рахмет, Майра ханым, біз телефон қабылдап алайық. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Майра ханым, тағы да кешіріңіз мен жаңа қателігімнен. Жаңағы мен сіздерге айтайын дегенім, сіздікі бір шетінен жартылай дұрыс, жартылай дұрыс емес. Неге десеңіз, жаңағы айтқанымыз, ол қалай айтса болады. Жаңағы мына мағынада жаңағы атаны, жаңағы атаны баласына айтады, сен ана мұғалімнің тілін алма, мынанікін ал деп. Сондайдың қажетіне соны бар ғой, бір қағида. Сіз айтасыз, бір жаңа психолог тұрғыды. Ағатай, мен 29 жыл болды дегеннен кейін психолог тұрғанның оның барлығын білеміз. Бірақ негізгісі мұғалім қалай болды, сол қалпында қалу керек. Одан кейін қазір оқушылар бізге айтады, бізді жаңағы субботникқа неге жібереді, көшесі, сіз қандай мұғалімсіз деп. Одан кейін тағы мәселе мынау, мен сырғалым несінеші неге қағидасына. Ана жерде негізгі пәнді оқыңдар, негізгі пәнді оқымай ақ қойыңдар, сондай қағида кетіп қалған. Соның барлығын реттемейсіздер ме? Егер сондай не болсаш бар ғой, сол мағынада мен сіздерге, оның кейін мына кісіге, Бибінұр ханымға тағы айтайын, сіз мені қолдадыңыз, сізге рахмет. Бірақ бәрібір ананың аты ана, әкенің аты әке, ұстазың аты ұстаз. Соны ең негізгісі, бәрібір айналып келген кезде ұстаздан шығатын енді бар ғой. Енді жаңағы сіздер осындай қағиданы ұстап отырып, рахмет көрермен, балаларды жаңағы сіздер қазір эфирде тұрып жаңағы айтсаңыздар, ата-аналарға ұстазды сыйлай біліңдер, жаман болсын жақсы. Рахмет көрермен, пікіріңізге алғыс білдіреміз сізге. Енді біздің көрерменімізде жаңағы айтып отқан сияқты, жалпы ата-анаға тәуелді мұғалімдердің бар екенін жоққа шығара алмаймыз, иә? Осы жайында не айтасыз? Енді тек қана бір кәсіп саласын ғана айтпасақ та, адамдар бір-біріне тәуелді кәсіптер бар. Бірақ мына жерде ата-ана мұғалімге не үшін тәуелді болады? Егер жалпы біздің қоғамда болып жатқан нәрсе ғой бұның барлығы. Мұғалім ата-анаға тәуелді болады. Иә, кейбір жағдайда. Мен осы иә, мұғалім мысалы әлеуметтік жағдайы жоғары ата-ана болса. Біз осы жалпы өмірде көріп жатамыз, әлеуметтік жағдайы жоғары, бірақ сонда мұғалімдер осындай балаларға көзқарасы жақсы бола ма, қалай? Жоқ, жоқ. Егер баланы әлеуметтік жағынан бөліп жарып қарайтын болсақ, ол педагогикаға адасып келген адам. Себебі баланың жаны бәрі бір. Мен сабақты бастағанда мен былай бастаймын. Сендер менің алдымда, айтқан ғой Мұхтар Әуезов, егер мұғалім тек қана жақсы оқитын балаларды алға сүйреп тарта беретін болса, ол мұғалім емес деп. Ол дұрыс емес деген. Олай болатын болса, мына жерде алғашқы көрермен айтып отыр, мен баламды қосымшаға берем, әйтем бүйтем деп. Неге? Неліктен? Мұғалімнің өзінде жоспарында бар, дарынды баламен жұмыс деген бар, оның өзінің жоспары бар, оның күнделікті өткізетін сабағы бар, үлгерімі нашар оқушымен жұмыс бар, жасайтын жұмыс жоспары бар. Неге мұғалім қосымшаға, ата-ана қосымшаға береді? Қосымшаға беруге болады, спорт үйірмелеріне, ән күй деген сияқты. Рахмет, біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды. Бір екі ауыз сөзбен қорытындыласақ, Бибінұр ханым. Қазіргі таңда ұстаздар ұлы тұлға, ұстаздарға алғысым шексіз, өзім де ұстазбын. Бұндай конфликт, ондай ештеңе болған жоқ. Ұстаздарға тек қана жұмыстарына табыс, семьяларына бақыт тілеймін. Майра ханым, өзіңіз қысқа да нұсқа қорытындыласақ, сіздің сөзіңізбен хабарымызды аяқтаймыз. Мектеп
мұғалім, атана, үштаған, үштағанымыз берік болсын. Рахмет. Ардақтағайын, осымен бүгінгі біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Сау болыңыздар.